Армысыздар, эфирде сұхбат бағдарламасы, сіздермен бірге мен Ернар Тайжан. Күні кеше ғана Дубайда бокстан жасөспірімдер арасындағы Азия чемпионаты өткені белгілі. Бұл жарыстан қазақстандық спортшыларымыз жүлдемен оралды. Жалпы қазақ жастары арасында бокс қазір қалай дамып жатыр? Алдағы уақытта спортшыларымыз тағы қандай жеңістермен қуантпақ деген сауалдарымызға жауап алу үшін бүгін біз Ермахан Ибраимовпен сұхбаттасатын боламыз. Ермахан аға, амансыз ба? Саламатсыздар ма? Жақсымыз, аман есеміз. Жақсы барып, Дубайдан, Азия чемпионатынан аман есен оралдық, абыроймен оралдық. Я жеңіс құтты болсын енді. Мына қанша медальмен оралды боксшыларымыз? Енді Қазақстан құрама командасы бұл чемпионат Азия дейді ғой. Осы чемпионат Азияда тарихта болмаған чемпионат Азия болды. Неге десеңіздер, бұл айтады ғой, юниоры ұлдар қыздар қатысты және молодежь дейді, жастар ұлдар қыздар қатысты. Төрт команда бір чемпионатта бұрын соңды ойнамаған. Осы чемпионатты айтады ғой, АИБА, нәбіру Азиялық бокс федерациясы ұйымдастырып, осында үлкен жарысқа Қазақстан құрама командасы 100% айтады ғой, 100% ұл қыздарымыздың бәрін апарып қатыстырып қайттық. Үлкен жетістікке жеттік. Бұл жерде енді Азия чемпионатында өздеріңіз білесіздер, Қазақстан, Өзбекстан соңғы таңда Индия құрама командасы да жақсы дамып келе жатыр. Бокс сол Индия құрама командасы да қарсылық көрсетті. Міне осы үш команданың арасында алтынға жалпы командалық есепте бірінші орынға кім шығады, сол бәсеке болды. Сол бәсекеде Қазақстан құрама командасы жеңімпаз болып шықты. Ермахан аға, енді қазіргі өскелең ұрпақтың боксшыларымыздың қарымы қандай? Негізі айтады ғой, мәдениет және спорт министрлігі, ұлттық олимпиадалық комитет және бокс федерациясы бар, облыстық спорт басқармалары бар, қала спорт басқармалары бар, барлығы жалпы боксқа дегенге көзқарастары өте ерекше және оның приоритетный виде спорта деп айтады ғой, жеке дара бөліп қойды және бұған айтады ғой, соңғы кездерде қаржылай мәселесі де жақсы қарастырылған. Енді біздердің осы чемпионатта үлкен жақсы көрсеткішке ие болғанымыздың бәрі осы аталмыш айтады ғой, аталмыш кәсіпорындардың бәрінің қатысы бар. Сондықтан біздер барлықтарына рахмет айтамыз. Олармен бірге жұмыс істеуге тырысамыз. Әрине мәселе жоқ емес, мәселе бар. Осы соңғы уақыттарда өздеріңіз білесіздер, бокстан олимпиадалық дайындау орталығы министерствоның шешімменен айтады ғой, бәрі біріктірілді. Қазір Алматы қалалық айтады ғой, олимпиадалық дайындау орталығы болып жұмыс істеп жатырмыз. Бір орталықта 17 спорттың түрі, 17 спорттың түрі. Сондықтан қаржылай мәселе кішкене жетіспей жатыр. Сондықтан да мен енді сіздердің Атамекен телеарнасын қолдана отырып, үлкен министрліктердің және үлкен ағаларымыздың құлағына алтын сырға, осы боксты жоғалтып алмайық десек, боксты ары қарай дамытайық десек, соған айтады ғой, қомақты қаржы бөлінсе деген ұсыныс айтар едім. Ал жалпы енді жақсы көрсеткіштеріміз соның дәлелі. Алдағы уақыттарда осы жігіттеріміз 2024 жылғы Париж олимпиадасына қатысатыны сөзсіз. Ермахан аға, енді мына қаржы мәселесіне байланысты өзіңіз айтып өткеніңіздей, мәселен өткен жолы Токиодағы нәтижеден кейін президент, ел президенті спортқа салған қаржы нәтижелері арқылы өзін ақтай алмай жатыр деп айтқан еді. Сіз қалай ойлайсыз? Мәселен сіз жетпей жатыр деп отырсыз керісінше. Негізі мына олимпиада ойындарына бөлінген қаражаттың бәрін енді сіздердің әріптестеріңіз бар, тағы да лауазымды ұйымдар бар, бәрі бәленбай миллиард деп айтады ғой, экранға шығарған кезде мен өз басым шынына келгенде таң қалдым. Иә, сонша қаражат бөлінді, ал боксқа соның айтады ғой, 10% емес, 5% емес, 1% да бөлінді ма бөлмеді ма, соны таң қалып қалдым. Шынына келген кезде енді спорт әлемі болғандықтан өзіңіз білесіз, футбол ойындары, хоккей ойындары, баскетбол, айтады ғой, игровые виды спорта дейді. Сол спорттың түрлері қаражатты көп требовать етеді. Сондықтан қаражаттың көбісі сол спорттың түрлеріне бөлініп кеткен сияқты. Ал енді бокс негізі
мысалға боксқа он сондай қаражат бөлініп, біздер мысалға сондай қаражатты игеріп жатқанымыз бізге шамалы. Сондықтан да егер де сондай қаражат бөлініп жатса, боксқа енді өзіңіз білесіз ғой, спорттың барлық түрлері жақсы, бірақ олимпиадада қандай спорттың түрі көрсетуге жетсе алады? Вот сол маңызды. Сондықтан да боксқа қаржылай осы бокстан олимпиадалық даярлау орталығы, я болмаса Алматы қаласының олимпиадалық даярлау орталығына бокс саласына көптеп қаражат бөлінсе, адресіне дейді ғой, вот адресті мекен жайлы түрде боксқа қаражат бөлінсе деймін да. Ал енді ол қаражат бөлінді дейді, ол спортқа, жалпы спортқа бөлінеді. Ал оның көбісі футболға кетеді, хоккейге кетеді, тағы да басқа спорттың түріне кетеді. Бірақ әттеген-ай боксқа қаражат жеткіліксіз болып қалады. Соны айтып, сіздердің телеарналарыңыз арқылы біз шықсам деп отырмын. Түсінікті. Ермахан аға, енді мына олимпиададағы, биылғы олимпиадада болған бокстан болған нәтиже көңіл көншітерлік емес. Демек, бұған осы қаражаттың жетіспеуі басты себеп деп ойлайсыз ба? Өз пікіріңіз. Жоқ, қаражат жетіспеуі ол басты себеп болған жоқ. Бұл жерге басты себеп ол індет. Бұл індеттің кесірі біздің айтады ғой, мына боксшыларымыз халықаралық турнирлерге өзінің шеберлігін шыңдай алмай қалды, шыға алмай қалды. Жарыстардың бәріне айтады ғой, запрет қойылды. Олар шыға алмай өзінің, мысалға біздерде Совет одағынан келе жатқан системамен біздер дайындаламыз, бокс системасы. Мысалға жылына әр бокстан құрама командада жүрген бірінші, екінші нөмірлі боксшыларымыз жылына 20-25 кездесу ұйымдастыру керек, бокстасу керек, бір сөзбен айтқан кезде. Ал осы індетке байланысты сол кездесулер 20 емес, 10-ға жетпей қалды. Сондықтан біздің жігіттеріміздің мына халықаралық дәрежедегі өзінің шеберлігін шыңдау сол төмендеу болып қалды. А бірақ қаражат жеткілікті бөлінді, бірақ айтады ғой, ешқайда бара алмайсыз, індетке байланысты барлық жер тоқтады. Қазақстанның ішінде Қазақстанның бас санитарлық дәрігері барлық жерге шектеу қойды. Міне соның әсерінен біздің жігіттеріміз дұрыс дайындалмай қалды. Және осы дайындықпенен барғаны көрініп тұрды. Енді Еуропа елдері, басқа Америка елдері ол жерде де індет болды, бірақ қанша дегенмен олар бір айласын тауып, тағы да басқа бір салаларды іске қосып, олар жарыстарға барып, ойнап, өздерінің шеберлігін шыңдап жатты. Ал біздер ондай мүмкіндікке ие бола алмадық. Сондықтан да бірінші себеп осы, иә? Аха, себеп сол індетке байланысты. Түсінікті, Ермахан аға. Енді мынадай бір сұрақ, осы олимпиададағы әсіресе жаңа нәтижелер қоғамда үлкен дүрбелең туғызғаны анық. Осыған орай күні кеше ғана өткен мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауында Қасым Жомарт Тоқаев айтып өткен болатын, мына Токиодағы олимпиада мәселесіне орай қосымша кешенді түрде тағы да жиналыс өтеді деп, иә? Осыған байланысты жалпы сіздің ойыңыз, спорт саласында қандай реформа керек, не ұсынамыз, қандай өзгерістер қажет деп ойлайсыз? Енді бірінші кезекте спорт саласында қаржылай бәрі бөлініп жатыр ғой, бірақ соңғы уақыттарда мына айтады ғой, біздің Қазақстандағы бапкерлердің біліктілігі артпай қалды. Ешқандай арнайы семинар жұмыстары жүргізілмей қалды. Біздер сол баяғы ескі методпенен жаттығу жасап, солардың ығында кете бердік. Сондықтан мен бірнеше рет ұсыныс жасадым. Осы олимпиада чемпиондары бар және шетелден мықты жаңағы қазіргі жаңа технологиямен шыққан жаттығу жүйелер бар, солардың бәрін бапкерлерге үйретсек деп бірнеше рет шықтым, бірақ менің айтады ғой, ұсынысым қабыл болмады. Сондықтан да біздер кішкене артта қалып қалдық. Сондықтан бірінші кезекте мына бапкерлердің біліктігін арттыру керек. Және де енді мәдениет және спорт министрлігі, ол енді осы екі сала қаншалықты бір-бірінен айтады ғой, жарасады, қаншалықты бір-біріне үйлеседі. Бәлкім спорт саласын бөліп агенттік ашу керек па,
болмаса қалдырып спортқа көңілді ерекше бөлу керек па? Осы мәселені де қарастыру керек сияқты. Сүңгін тағы да бір айта кететінім, соңғы уақыттарда мына бапкерлердің қара не айтады ғой, жалақысы өте төмен. Жалақысы өте төмен. Сондықтан осы жүйелі түрде бапкерлердің айлығын, жалақысын көбейтсе, ол спорттағы дамудың ерекше бір серпіліс алатыны сөзсіз. Ауылды жерлерде спорт дамыту керек, кешендерді салу керек. Мына легионеры дейді, ол шетелден спортшылар келеді, олар ойнайды, жүгіреді Қазақстан үшін, бірақ өзінің қаражатын алғаннан кейін ол ешқандай пайда жоқ Қазақстанға. Олар өзінше бетінше кете береді, ал Қазақстанда спорт бір орында тұрғаннан тұрып қалады. Сондықтан осы легионерлердің орнына айтады ғой, жүйелі түрде жасөспірімдерге, енді Қазақстанның президенті Қасым Жомарт Тоқаева ағамыз да айтты ғой, міндетті түрде жасөспірімдерге, жастар арасындағы спортқа қаражатты бөлу керек, ерекше бөлу керек деп. Сол ұстанымды ұсталу керек деген ойлаймын. Түсінікті. Ұсыныстарыңыз түсінікті. Ендігі кезекте мына бокс саласындағы тағы бір үлкен мәселелердің бірі бұл төрешілердің жұмысы. Мәселен, осында ірі-ірі әлемдік додаларда қалың жұртшылық, көрерменнің өзі айтып атады, жаңағы бұл жерде бір жерде әділетсіздік кетті, бір жерде жаңағы біздің ұпайымыз саналмай қалды деген сияқты. Осыған қатысты сіздің де айтқан пікірлеріңіз бар. Жалпы төрешілердің жұмысын қалай бағалайтын едіңіз осы тұрғыда? Мәселен, осы жуырда ғана өткен жасөспірімдер арасындағы додада немесе олимпиада ойындарында. Олимпиада ойындарында төрешілік тарапынан менде ешқандай айтады ғой, бір үлкен айтады ғой, бір осы дұрыс болмады деп айта алмаймын. Но бір қателік кетті, ол ана Василий Левиттің ойнап жатқан кездегі бірінші соққыны жіберген кезде төреші сол моментте тоқтатып есеп ашқан жоқ. Уақыты жіберіп алды. Ана испандық боксшының біздің Василий Левитке тағы да айдалы үстінен соққы жасауға мүмкіндік берді. Содан кейін ол нокаут болып кетті. Сондықтан осындай айтады ғой, кішігірім бір сәттер болмаса, жалпы төрешілерге ешқандай біздің реніштеріміз жоқ. Төрешілік әділетті өтті деп санаймын. Соңғы Азия чемпионатында да өте әділетті өтті төрешілік. Сондықтан осындай төрешілік болып жатса, мен ойлаймын, онда спорт жақсы дамиды деп. Енді оның алдындағы да чемпионаттарда төрешіліктердің, әділетсіздіктердің бәрін байқап келе жатырмыз ғой. Бұл жолғы төрешілік өте объективті түрде өтті деп санаймын. Түсінікті. Ермахан аға, енді сұхбатымызды қорытындылай келе, жалпы еліміздің қазақстандық бокс әлемдік аренадағы орны мен жалпы бүгінгі таңда жастар құрамасынан болашақта мол үміт күттіретін боксшыларым жайында айтып өтсеңіз. Сөз жоқ, бұл жолғы біздің жастар құрама командасы ол 2003-2004 жылғы туылған жастар және 2005-2006 жасөспірімдер өнер көрсетті. Өте тамаша өнер көрсетті. Өзіңіз білесіз, 19 алтын медальді жеңіп алдық. Ал оның арасындағы айтады ғой, Сүйінбай Қазақстанның боксшысы Азия чемпионатындағы ең үздік өнер көрсеткен боксшы болып танылды. Осының бәрі Қазақстанның авторитетін халықаралық дәрежеде ерекше бөліп шығатыны сөзсіз. Енді осы жастарымыз, мен сізге айтайын, осы жастарымыз 2003-2004 жылғы жастар 2024 жылғы Париж олимпиадасында сөзсіз өнер көрсететін осы боксшылар. Сондықтан біздер осы жастарға ерекше көңіл бөліп, соларды айтады ғой, соларды олимпиада ойындарына дайындайтын боламыз. Енді ересектер боксында өзіңіз білесіз, Қазақстан бокс федерациясы бар. Қазақстан бокс федерациясының президенті Кеңес Ракшев бар. Ол кісілер талдайды тағы да. Және Қазақстан бокс федерациясының жақында 7 сентябрь күні тренерлік үлкен отырысы өтейін деп жатыр. Сол отырыста да көптеген мәселе қарастырылады. Сол жерде де бас тренер Қалым Кенжебаев бар, бұрынғы бас тренер Мұрзағали Айтжанов, Марат Жәкиев, Нұрлан Ақұрбеков сияқты Қазақстандағы беделді бапкерлер қатысатын болады. Олимпиада чемпиондары Бақтияр Артаев қатысатын болады. Серік Сапиев,
спорт комитетінің басшысы ол қатысатын болады және арнайы сол жиынға мен де шақырылдым бокстан олимпиадалық даярлау орталығының атынан. Сондықтан көп мәселе көтеріліп, сол жиналыстан кейін көп нәрсе белгілі болатын болады. Рахмет, Ермахан аға, рахмет. Сұхбатыңызға, құрметті көрермендер, естеріңізге салайық, бүгін бізбен бірге байланыста болған Ермахан Ибрагимов, біз бүгін бокс саласындағы түйткілді мәселелерді сөз еткен болатынбыз. Әрине де беделді бапкерлерімізбен көк туымызды көкке көтеретін боксшыларымыз көп болсын дейміз. Қымбатты көрермен, ал мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын. Жеңісті де жемісті күндеріміз көп болғай.